Шымкент қаласында 18-ші республикалық пікір сайыс турнирі өтіп жатыр. Сайысқа еліміздің 17 өңірінен дебатқа қатысушылар келген. Турнирдің жүлде қоры 2 миллион теңге. Екі күн бойы жалғасатын пікір сайыстың жеңімпаздары енді белгілі болады. Додаға Қазақстанның 17 өңірінен 36 команда қатысып жатыр. Алыстан аттерлетіп келген спикерлер қоғамдағы ең өзекті деген тақырыптарды талқылайтын болады. Пікірсайыс екі тілде, яғни қазақ және орыс тілдерінде өтеді. Жамбыл облысының атынан қатысып жатырмын дәл қазір уақытта. Біріншіден мына Шымкент қаласының жалпы осы ұйымдастырушылардың бізді күтіп алғанына, қонақжайлығына өте үлкен алғысымызды білдіреміз. Өте жоғарғы деңгейде барлығы басталып жатыр. Енді алдағы ойындарда Құдай қаласа жоғарғы деңгейде өтетіндігіне сенімдіміз. Турнир Жас Отан жастар қанатымен Республикалық Пікірсайыс Федерациясының ұйымдастыруымен өтіп отыр. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының ауыспалы кубогына арналған. Жалпы пікірсайыс өте керемет өнер. Бұл дебатер болу деген ол өзінің талантын шыңдап, өзінің ойын жеткізе білген азаматтар ертең күні өмірде де көптеген белестерге, жетістіктерге жететіні анық. Ол міндетті түрде барлығы саясаткер болып кету деген сөз емес. Бірақ бұл өмірде әрқайсыңыздың алдында көптеген қиыншылықтар да, кедергілер де, көптеген шешілуі тиіс мәселелер де туындайды. Сол кезде өзінің ойын жүйелі түрде жеткізе білген азамат өзінің ойын құрастырып, тек қана оппонентін емес, жалпы соны тыңдап отырған азаматтарға да жеткізе білген азамат әрқашанда ұтымды жеңістерге жетеді. 18-ші турнирдің екінші мәрте қабылдаушы екеміз. Мен шынымды айтсам, өте қуанышпенен қазір қарап отырмын. Сіздердің барлықтарыңызға осы пікірсайыста сәттілік тілей отырып, өзіміздің университет туралы қысқаша айтып кетсем деп отырмын. Біздің университетіміз, білесіздер, 43 жылы қаланған қабырғасы, қазіргі таңда 25 мыңнан астам студент оқиды. Орта Азиядағы ең үлкен университеттердің бірі, 100-ге жуық ғылым докторы, 50-ден астам PhD доктор, 500-ге жуық ғылым кандидаттары жұмыс істейді. 150 бағдарламаны аккредитациядан өткізіп, қазіргі таңда 86 бакалавриат бойынша, 50 магистратура және 12 бағдарлама бойынша докторантура дайындаймыз. Аталған республикалық пікірсайыс жыл сайын өтеді. 2019 жылғы додасында Шымкент қаласының Ақиқат пікірсайыс клубы жеңімпаз болған. Сондықтан да биылғы жылғы сайыстың өтетін орны 3-ші мегаполис болып таңдалған. Шымкент қаласы Алматы қаласында өткен 17-ші турнирде жеңімпаз атанған болатын. Яғни осы жылы табылаушы тарап Шымкент қаласы. Шымкент қаласында турнир өтіп жатыр. 17 регионнан барлық қатысушылар келді. Орыс лигасында және қазақ лигасында турнир өтіп жатыр. Турнирде жүлде қоры керемет, яғни 400 мың теңге бірінші орын иегерлеріне, 200 мың теңге екінші орын және 8-ші 100 мың теңге үшінші орын иегерлеріне. Алаш атын аспанға шығарар олар бір таңда. Мен жастарға сенемін деп Мағжан Жұмабаев жырлағандай, жаңа ғасырдың жас буынына артылар жүк ауыр. Білімді мыңды жығар деген қағиданы ұстанулары тиіс. Сонда ғана ұлт болашағының көрінісі жарқын болмақ. Жанар Әуез, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.